Балаға дауыстап оқу уақытты көңілді өткізудің әдісі ғана емес. Ол балада білімге деген құштарлықты дамытуға көмектесе алады. Балаға дауыстап оқу ата-ана баланы мектепке дайындау үшін жасай алатын ең жақсысы. Балаға оқу неліктен соншалықты маңызды? Оның негізгі себептері мынадай. Кітаптардың ортасында өмір сүретін, өмірінің бірінші жылдарынан бастап дауыстап кітап оқылатын балалар аса үлкен ықтималдықпен өздері оқып үйренеді. Балаға дауыстап оқу сөйлеу және когнитивтік дағдыларды дамытуға арналған үздік шұғылданулардың бірі ғана емес. Ол сондай-ақ уәждемені, білімге құштарлықты және жадыны дамытады. Кішкентай кезінде қалыптасқан сөйлеу дағдысы, оқи алу және мектепке дайындалу шарасы бірінші кезекте сөйлеумен тікелей жанасуға негізделген.